Сеним клиникасы ұсынады. Жаңа буын аппараттарында МРТ және КТ тексеру. Батыс аймағы бойынша жалғыз рентген денсатометрі. Барлық ағзалардың УДС диагностикасы. Сараптамалық класс аппараттары. Жаңа жабдықтардағы кардиологиялық зерттеулердің барлық спектрі. Лазерлік операциялар. Жайлы стационар. ЭГГ мониторингі. Бейбітшілік даңғылы 41. Телефондар 41-51-51. 8-702-267-43-93. Армысыз көрермен, эфирде күнделек бағдарламасы және де тегдей оның жүргізушісі мен әйгерім Шыңғыс қызы. Сенім клиникасында эндовидеохирургы, медицина ғылымдарының кандидаты, жоғары санатты дәрігер Ерғалиев Аслан Есенғалиұлы гинекология, хирургия, урология бойынша лапароскопиялық операцияларды орындайды. Операциялық бөлмелер соңғы үлгідегі медициналық құралдармен жабдықталған, тәулік бойы қадағалау, ыңғайлы бөлмелер, әр пациентке жеке көзқарас. Қосымша ақпарат алу үшін 41-51-51, 8-702-267-43-93 нөмірлеріне хабарласыңыздар. Әнші Димаш Құдайберген қараша айында Жапония астанасы Токиода өтетін Абу ТВ Сонг фестивалінде өнер көрсетеді. Ол музыкалық шараға арнайы қонақ ретінде шақырылған. Димаштан бөлек бұл беделді телевизиялық фестивальде Түркия, Вьетнам, Оңтүстік Корея, Қытай, Индонезия және үндістандық жұлдыздар да көрерменге өз әндерін ұсынбақ. Тахой Ахтанов атындағы драма театр сахнасында Ақмола облысты қазақ музыкалық драма театрының режиссері Қанафин Фархатбектің сахналауымен Мұхтар Әуезовтің Бекет пьесасының желісі бойынша Ерназар Бекет драма дастанының премьерісі өтеді. Бұл қойылым республика бойынша Ақтөбе өңірінде алғаш тұсауы кесілгелі отыр. Қойылымда 19-шы ғасырда патша үкіметінің қазақ жеріндегі отаршылдық саясаты туралы айтылады. Аталған саясаттың қол шоқпарына айналған жергілікті кейбір сұлтандар елді титық тұрған жарлықтар шығарып, бұл өз кезегінде халық наразылығын тудырып, жер-жерде бас көтеріне әкеліп соқтырғандығын баяндайды. Пьеса 11-12 қазан күндері сағат 19:00-де көрермендер назарына ұсынылады. Құрметті ақтөбеліктер және қала қонақтары, сіздерді өнер орталығы, қазақ эстрадасының жұлдыздары Қанат Әмбетов пен Әлия Әбікеннің жанымда болатты керемет ән кешіне шақырады. Өтетін уақыты 13 қазан сағат 19:00-де. Енді ауырай болжамына назар аударыңыздар. Синоптиктердің мәлімдеуінше, қазан айының алғашқы күндерінде Қазақстанның басым бөлігі белсенді циклонның ықпалында болады. Осыған байланысты құбылмалы ауарай сақталады. Алдын ала болжам бойынша, Орталық Азиядан келетін жылы ауара массаларына байланысты айдың ортасында күн ашық әрі жылы болады. Ол күндері еліміздің басым бөлігінде күндіз 15-23 градус болмақ. Ертең Мәртөк ауданында күндіз 14, түнде 4 градус. Алғада күн құбылмалы. Температура көрсеткіш күндіз 13, түнде 2 градус көрсетеді. Храмтауданда күн болтты, термометр бағаны күндіз 12, түнде 1 градус. Батамшада сынап бағанасы күндіз 12, түнде 1 градус. Ал Шалқар ауданда күн ала болтты, күндіз 14, түнде 3 градус. Сізге Ақтөбе қаласында магниттік резонанстық томографиядан өту қажет пе? Ендеше Сенім клиникасына қоңырау шалып жазылыңыздар. Сенім клиникасында білікті дәрігер Тен Сергей Александрович томографиялық зерттеулерді диагностикалауда мол тәжірибеге ие. Барлығын кәсіби түрде түсіндіреді. Қосымша ақпарат алу үшін 41-51-51, 8-702-267-43-93 нөмірлеріне хабарласыңыздар. Бүгінгі ақпарат легі осындай. Ертең осы уақытта қайта жүздескенше. Сенім клиникасы ұсынады. Жаңа буын аппараттарында МРТ және КТ тексеру. Батыс аймағы бойынша жалғыз рентген денсатометрі. Барлық ағзалардың УДС диагностикасы. Сараптамалық класс аппараттары. Жаңа жабдықтардағы кардиологиялық зерттеулердің барлық спектрі. Лазерлік операциялар. Жайлы стационар. ЭГГ мониторингі. Бейбітшілік даңғылы 41. Телефондар 41-51-51. 8-702-267-43-93.